Ал Петропавлдағы Ұлттық ұланның академиясында 46 курсант қызылша жұқтырған. Оның 22-сі ауруханада емделіп жатыр. Қазір оқу орнында шектеу шаралары енгізілді. Науқастар мен ұжымдағы адамдардың барлығы қарым-қатынаста болған. Мамандардың айтуынша, қызылша жұқтырғандардың басым бөлігі екпе алмаған. Инфекцияның таралуын тежеу мақсатында 650-ге тарта адамға вакцина салынды. 24 курсанты у нас уже выздоровели. 24 курсант аурудан айығып бағдарлама бойынша білім алып жатыр. Әзірге маскалық режим енгізілді. Ғимаратты күн сайын залалсыздандырып, желдетіп отырамыз. Эпидемиологиялық жағдай тұрақталмаса, басқа шаралар қабылданады.